Сәлем достар, сіздермен бірге мен Сақмания. Бүгінгі видеода бүгін мен сіздерге өзімнің туған күніме берілген сыйлықтарды көрсететін боламын. Ендеше бастаймыз. Ең бірінші кеше ғана менің туған күнім болған болатын. Ендеше бастайық. Ең бірінші менің өзімнің анамнан берген сыйлықты көрсетіп кетейін. Ең бірінші анам маған мындай сумка берді. Сумка алып берді. Вот осындай бір сумка, және де бұл өте күшті. Міне, ішінде қалтасы бар. Вот ішінде не бар екенін көреміз. Так, көрсетейін ішінде не бар. Менің сумкемде не бар деген видео қаласаңыздар, комментке жазып кетіңіздер. Вот осындай. Ішінде осындай мына жерлерге іліп қоятын осындай нелері бар. Енді келесі ол менің анамнан берілген сыйлық. Бұны көрсете алмаймын. Бұл пижама. Рахмет, өте көп рахмет. Мен бұл видеода көп рахмет айтатын боламын. Келесі ол тәте апамнан берілген сыйлық, туыстарымнан берілген сыйлық. Енді осындай ол орамал. Ішінде андай полотенце бар. Вот, ішін ашқым келіп тұрған жоқ, өйткені бұл кадрға кәдімгідей сыймайды. Сондықтан келесі ол менің тоже достарымнан, тәте апаның берілген сыйлығы. Көбісі маған ақшалай сыйлық берді. Ол біріншіден фан чипсы, ішін ашып көрейік. Ең бірінші ол фан чипсы. Содан кейін натуральный сок и осындай шоколад, доллар шоколад. Вот. Сізге өте көп рахмет. Келесі ол менің інімнен осындай құтты інімнен осындай бір айфон көлік берді. Өте көп рахмет. Және де менің тағы бір інім, ол маған ақша берген болатын, яғни 5 теңге берді, бірақ мен оны құрт тастадым. Өте көп рахмет. Маған альбом көлікті сіздерге сақтап, осы видео үшін сақтап қойдым. Кешеден бері жегім келіп жүрген болатын. Келесі ол тоже інімнен осындай той бастар күнінде міне осындай альбом берген болатын. Осындай альбом, 16 беттік альбом. Мен сурет салғанды қатты жақсы көретін, сондықтан осындай 16 беттік альбом берді. Өте көп рахмет. Келесі ол менің құрбыларымнан берілген сыйлықтар. Енді ең бірінші менің Асылай деген құрбымнан осындай маған Альпен Гольд пен Орбит берді. Ол маған сыйлығын алдын ала беріп қойған. Ондай видео мені құрбымнан сыйлық деген видео менің каналымда бар. Менің каналыма өтіп, тіркеліп, сосын қараңыздар. Ондай видео сіздерде болатын болады. И осындай сосын қосымша маған тоже Альпен Гольд пен осындай сағыз берді. Ол Орбит берді. Саған өте көп рахмет. Асылай, сен осы видеоны көріп жататын болсаң, лайк басып тіркеліп кет. Саған сәлем жолдаймын. Асылай, сәлем. Келесі ол тоже құрбымнан осындай пакетикта. Оның ішінде тоже сумка. Бұл осындай сумка берді. Осындай бұл бір компаниянікі, мен тілім келмейді. Луи Виттон деп білесің, сондай компаниянікі. Мен ондай не затқа тілім келмейді. Оған кешірім сұраймын енді. Мына жерінде не заты бар. Менің ол не осындай осылай ашылады. Сумка тоже. Қазір осындай мода ғой. Өте көп рахмет. Тоже маған анам тоже қосымша заттар берген болатын. Ең бірінші влажная салфетка. Сосын осындай наушник. Мен наушникті қатты алдым деп жүр. Алдыңғы айда мен наушник алдым. Мен негізі наушниктерді тез не істеймін да, тез ұстаймын, яғни құлағым жұлып қалады, сосын естімей қалады, жыным келеді. Енді осы жолы тағы наушник алдым. Мамаммен бірге барған кезде алып берген болатын. Сосын салфетка алдым. Бұл мамам алып берді маған тоже осы екі затты. Достар, осымен сіздерге менің сыйлықтарым болды. Сіздерге осымен сіздерге видео аяқталса, мына лайк басып кетіңіздер. Және де кейбіреулеріне мына сыйлықтар аз, кейбіреулеріне көп. Мен сіздерге айтып кетейін, маған көбісі ақшалай берді, бірақ оны көрсете алмаймын мен, өйткені ол әйтеуір көрсете алмаймын. Көбісі маған ақшалай сыйлық берді да. Сондықтан сіздерге осы видеоны ұнайтын болса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Алдағы уақытта керемет керемет видеолар түсіретін боламын. Сау болыңыздар.